Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге жазды күні шөлдеріңізді басатын, үй жағдайында бар болғаны 2 апельсин және 1 ғана лимоннан 5 литр осындай өте керемет лимонадтың жасалу жолын көрсетін боламын. Видеоны асықпай міндетті түрде соңына дейін қарап, менің арнама тіркелмеген болсаңыз тіркеліп, жандағы қоңырау шабатырмасын басып қойды ұмытпаңыздар. Ең алдымен 2 апельсин 1 лимонды салафанға салып, мұздатқышқа салып қоямыз. Себебі бізде қышқыл дәмі болмас үшін шамамен жарты сағат, бір сағатқа салғаннан кейін ғана барып алып, осылай сыртын жақсылап жуып, тазылап аламыз міндетті түрде. Пышақтың көмегімен осылай бөліктерге бөліп шығамыз. Арасындағы дәндері болатын болса, егер де дәндерінің барлығын алып тастауларыңызға кеңес беремін. Одан кейін бізге блендер қажет болады. Осы барлығын дольки етіп турап шығамыз. Жаңағыдай шеттеріндегі жаман қатты жерлері болатын болса, оларды да алып тастағандарыңыз жөн болады. Енді блендерге осылай 4-5 бөліктен бөліп салып аламыз. Себебі барлығын бірден салып жүрсеңіздер, блендердің күші жетпей, айналмайы өтпей қалуы мүмкін. Осылай бөліп, 2-ге бөліп өзім блендерден өткізіп алдым. Барлығы бірдей көлемде, ешқандай арасында түйіршіктер қалмайтындай жақсылап езілуі керек. Алдын ала үлкен кастрюльге 4,5 литр суды қойып, астын жағып, жайлап қайната береміз. Оның үстінен міне барлығын өткізіп болғаннан кейін біздің апельсиндеріміз бен лимонды саламыз. Және де 350 грамм қант қажет болады. Қантты салып, бір араластырып жібереміз де бетін жауып, қайнатамыз. Осылай бұрқылап қайнағаннан кейін 5 минут, шамамен 7 минутта астын өшіріп, бөлме температурасында кішкене суытып аламыз. Одан кейін бізге үлкенде ыдыс пен сита қажет болады. Ситадан барлығын дәл видеодағыдай жақсылап өткізіп аламыз. Одан кейін астындағы табақпен бөлме температурасында тағы да кішкене суытамыз. Ыстық күйінде бірден мұздатқышқа жібермеңіздер. Ол сіздердің мұздатқыштарыңыздың бұзылуына әкеліп соғуы мүмкін. Одан кейін барып, суғаннан кейін мұздатқышқа салып, осылай лимонад құятын кувшиндерге салып, кез келген қонақ күткен кезде жиындарға арасына мұз қосып, бетіне мята қосып, жаңағыдай әдемі етіп сәндеп ұсынсаңыздар болады. Түріне ешқандай бояусыз, осылай сап-сары әдемі болып шығады. Міндетті түрде дәл осылай жасап көріңіздер. Жаздың күні шөлдеріңізді басады, бар жоғы 10 минут қана уақыттарыңызды алады. Сіздерге видеом ұнаған болса, лайк басып, астына өздеріңіздің пікірлеріңізді жаза кетулеріңізді сұраймын. Сіздердің әрбір жазған пікірлеріңіз мен үшін маңызды. Сіздермен болған арайлым.